Tamuz ayının sonunda әнші Дана Кентай «Кешірмейсің сен неге» әніне түсірілген бейнебаянын жарыққа шығарды. Ал жуырда жаз мезгілімен қоштасып тағы да бейнеклип түсіріпті. Оған кім еді ол әні таңдалған? Жаздың аяғы болды, табиғаттың аясында сондай бір әдемі бір көріністі бергіміз келді. Енді режиссер де барлығы. Енді жақсы шығады, әдемі бір бейнебаян болады деген сенімдемін. Аталмыш әнді ұйықтар алдында тыңдағаныңыз абзал, өйткені ол өте баяу. Мен арасында баяу болғандығы соншалықты ұйықтап қалған кездерімде болды, шаршағаным соншалықты. Ал оның сюжеті мынадай болмақ. Ол жерде қыз түсінде біреуді көріп қалады, бірақ оның түрін көрмейді. Түсінде, түсімде жан бар дейді, маза бермес көңілге. Сөздерінде осындай жаңағыдай сөздер бар. Жаңағы түсінде көріп жүреді, бірақ өзін білмейді. Сол өмірде бар ма, жоқ па білмеймін дейді. Соны іздеп жүреді. Ал бірнеше апта бұрын Дана Очоумен бірге де бейнебаян түсіріпті. Ол бейнебаян енді қалай айтсам болады? Жастарға арналған таза. Кішкене образдарымыз енді менің алдыңғы бейнебаяндарыма қарағанда өзгешелеу, әнде өзгешелеу, мен алдын ондай әндер айтпағам. Ырғақты, жаңа клубтық стилінде деп айтсақ та болады. Түсірілген бейнебаяндар мұнымен бітпек емес. Осы жақында менің «Кешірмейсің сен неге» атты әнге шығарылған бейнебаян осы Гакку арнасынан болып жатыр. Сол кезде тағы да біз «Қыз қиялы» деген Ұшқын Жамалбектің әніне екі бірдей бейнебаян Ыстықкөлде түсіріп қайттық. Енді оның бірі жарық көрді, екіншісі әлі дайындалып жатыр. Осылайша Дана үш бірдей туынды түсіріп қойыпты. Олардың барлығын бірдей жібермейді. Жаңа жылға дейін біртіндеп ұсынбақ. Ендеше күтеміз. Айтпақша, Ару 17 қыркүйекте Алматы қаласындағы Астана алаңында өтетін Гакку дауысы фестивалінде ән салады. Келіңіздер.